Biz soğuz kurgun çoğumuz. Bizim bala gözümüzde kokularımızın ağalarımız maydanda kurgun neşe türlü kıyametlerin aydıp görüp sen de soğuz kurgun çoğusundar öyle elbirlerim götürüşü. Ben tuğgan jılı 1945 jılı soğuz kaynap jaktan oladım. Sol gözde dünyaya gelip Әкем 1943 жылы майданға аттанды. Оны дайындады ма, дайындамады ма, қайдан бірден соғысқа қан майданға салып жіберген екен. Ол тарихта белгілі Сталинградты қорғау шайқасы. Ал Сталинградты қорғау кезінде ең бір Ұлы Отан соғысының кезінде қырғынға ұшыраған адамдардың көпшілік опат болған майдан екен. 2 февраль günü Сталинградты қорғаудың қан майданы басталды. 3 февраль günü Сталинград жаудан азат етілді. Қазір ойлап қоямын, бала кезімде де сөйтіп ойладым. Әттең бір күн аман қалғанда ол байғұс тірі қалатын еді. Бірақ адамның арманы бір басқа, өмірдің шындығы екі басқа. Міне осы жылдары соғысқа кетіп бара жатып тоқтаған бір станциядан ол маған арнап кішкентайым кешінші деп түйе жүнінен тоқылған бауы бар телпек беріп жіберіпті. Ішінде бір жапырақ сары қағазға жазылған әлгі жазу бар. Ол бізде қағазда жоқ қой. Міне сол қағазбенен телпек, бауы бар телпек жұмсақ. Мен бірінші класқа барғанымша үйде сақталып тұрдым. Оның үстіне әкемнің киіп жүретін аққу терісінен жасалған иығы жабық жаутымақ та болатын. Ол да көшіп қонып жүргенде із түссіз ғайып болды. Сонымен менде қалғаны Мамаев қорғанынан алынған бір үш топырақ қана. Мынау Сталинград шайқасында қаза тапқан жауынгерлерге арналған Мамаев қорғанында үлкен мемориалдық комплекс бар. Мен сол комплекске барып, бұрынғы жазған хаттар бойынша әкемнің сол Сталинград шайқасында қайтыс болғанын жауап берген Подольск қаласынан. Мен соған барып, әкемнің фамилиясын іздедім. Өзі абырой болғанда әкемнің фамилиясы алда берген полктағы 1 миллиондаған фамилияның ішінен оны іздеп табу қиын болар еді, егер де фамилиясы алда берген болмағанда. Алда берген деген фамилияға көзім түсіп қараумен болдым. Онда 10 шақты алда бергендер бар екен. И-ин-и-ин ойладым, осылардың біреуі менің әкем болар дедім дағын, көзімнен талай жас шығып кеткен білмей қалдым. Сол кезде күбірлеп айтыппын, сен жіберген телпекті де сары қағазды да сенің жаутымағыңды да көшіп қонып жүріп жоғалтып алыппыз. Енді сенің зайыбың біздің анамыз сен кеткен соң күміс көлдің көрмеген азабы қорлығы жоқ. Сол азаппен қорлық оған да кешел болып жабысып көп ұзамай ол да дүниеден қайтты, біз жетіп қалдық. Сол кезде күбірлеп сөйлеп тұрсам, қасында тұрған қазақтың атақты жазушы Жабақарлан Нерв атындағы сыйлықтың тұңғыш лауреаты үлкен қоғам қайраткері Әнуар Әлімжан, сен не деп күбірлеп тұрсың дегенде мойын бұрып қарасам, оның да көзінде жас көрдім деп тұр екен. Ол да жетімдікті көп көрген бала өскен, бәлкім осы фамилияға қарап тұрып 37 жылы іздісіз кеткен репрессияның жемісіменен деп айтамыз. Әкесін дәл осы кезде еске алды ма екен, соны кейінде көзіне жас берілген болу керек. Екінші дүниежүзілік соғыс адамзат баласына көп қасірет алып берді. Соның ішінде совет еліне. Ресми деректерді қарасақ,
Bu soğukta 26 milyon Sovet azamat vafat boldu. Al, eğer de tıldağı ağır emdettin adamları olsa, son saldarına kayıtsız olan köptügün əyirler ve balalarda kosaqın olsa, bu 25 emes 30 milyonla jetip kalın mümkün. Bırak tılda kayıtsız olan adamlar soğuz kurbanı besip de bilirken. Osu da bir okuştu. Biz bu jemis bizge öte kımbat kapıştı. Bu soğuzka biz ağalarımız ve kokularımız da apalarımızı verdik. Bu soğuzka biz bugün balalık şağımızı verdik. Bu soğuzka biz mal mülkümüzden de yetke aylamak etken ülesimizde kostuk. Bu soğuzda bizden jas kenişeklerimiz sol gözdegi bir balaman kalıp şastık şaklarını verdi. Mukhani Mağatay vaytkanday onlar mağabatları maydan dalasın diye öldü. Mine bizden leksikonumuzda köpü degen söz bolgan jok. Kuansak da apa, kayırsak da apa, rejistek de apa. Barlık balalardan akesi bolmaydın diye yok görünüyordun bizde. Tek apalar anı bolmaydı. Mine osunday biz bala bolduk, bırak balalık şağımız bolmadı. Sonu alıs maydanda ıskırıp ışkan ok, talay deremiyalarımı kalınlarını basıp ötüp, adasbay bizden ağıldı tavuk, balalık şağımızdan kök jülkesin kıyıp jatı. Soğuk salgan osunda kasiretti körsetü üçin men 1983 jılı biz soğukta körgön jokpuz degen povest jazdım. Bu povestte balalık şaktın, ağır kezeңдерин, el turmuşun, analarımızdan kaygısın, menişe şındык турууда жазууга тырыштым. Bu kitap, bu povest көптөгөн тилдерге аударылды. Sonu şimdi 1916 yılı ağızın tülüne audarılıp, London'un Mədiniyet Büyü'nde onun salgısını ötürüldü. Audarmaşı Katrin Edilson, povestin üzümde okup durup, talay red közüne jasal, pauzdan keyin barıp, kaytadan okuverdi. Men özüm nasihatta odurgan joktum, bu povestin nasihatı özümçede jerkilikte. Demek, alıstağı ağızına yedin jılaktan povest demek şındıkka şahın bolğun bol görü. Ol povest biz soğuz körgün jokpuz degen atpen emes, soğuz jäne balalar degen atpen jarıp körübü. Sonumen Kasım Amanjol aytkanday kürkürüp kündey öttü koy soğuz. Soğuz salgan jara eldi jazıldı. Bärin umuttuk. Sol soğuzka 16-17 yaşında ketken ağalarımız hazır Kudaga şükür birazı aramızda tirişir. Aman bola vermizler, aramızda jöre vermizler. Sizlerin emeklerimizi, yerlerimiz, otanımız şaksa bağalap jatır. Oğaylıkban şeğiniz gelir miydi? Arzanda jeğiniz gelmesi bulur. Deyimizden özümüzde toxtavuş adamız. Bala kezimizde soğuzluğa barmağımı kaytkan ağalarımız sende soğuzluğu körgün joksundar koy dep ängim aytsa endi men bugünkü jastarga sende soğuz salgan kasiretti bilmeysiңдер koy dep az kem ängim aytkan boldum. Sendердин бактарың үшін ағаларың мен аталарың ғой түгел аталарың қан майданда қан төгіп жандарын пида етті. Sender bakhtı olsun, benim kereşe kurbağım bakhtı ömür sürsün de kurban oldu. Yendi mine şeyma şulak kezen geldi. Karatursak soğustun, jemistin 75 yıldırı da kelip kalptı. Kansa kurbağ, onu
kança yaramız yazıcısı da yani unutkan yok. Esesi bizden kurpak. Yine de senler bahtı olunlar.